Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Орал қаласында қос бірдей спорт кешені ашылды. Өскелең ұрпақты спорттың жекпе-жек түрлеріне баулайтын жаңа кешендер жеке инвестициялар есебінен бой көтерді. Алайда мемлекетті қолдаудың арқасында балалар тегін жаттығады. Жалпы жыл басынан бері облыс орталығында барлығы 10 спорттық нысан пайдалануға берілді. Облыста бұқаралық спортты дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында кешенді шаралар жүзеге асуда. Халықтың спортпен айналысуға деген құлшынысы да жыл санап артып келеді. Сұраныс бар жерде ұсыныс та бар. Мұны кәсіпкерлердің сауда үйі, мейрамхана сияқты қолда бар бизнесін спорттық нысанға айналдырып жатқаннан да аңғаруға болады. Тәуелсіздік күні қарсаңында оралдық кәсіпкер Александр Якубин қала орталығында арена спорт клубын ашты. Строительство мы начали в прошлом году. Спортзалдың құрылысы былтыр қазан айында басталды, биыл пайдалануға берілді. Мемлекеттің нақты қолдауын сезініп отырмыз. Жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасы аясында 200 бала каратенің WKF түрімен тегін жаттығады. Жаттығулар үш ауысымда өтеді. Тегін болғасын қаланың барлық ауданынан балалар келіп спортпен шұғылданады. Балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт секцияларын жан басына шаққандағы қаржыландыру жүйесі елімізде биылғы жылдың мамыр айында енгізілген болатын. Яғни 4 пен 17 жас аралығындағы балалар спорттық секцияларда тегін жаттығады. Олардың қатарында Қазақстан және әлем чемпионаттарында облыс намысын абыроймен қорғап жүрген титулды спортшылар да спорт әлеміне енді ғана қадам басқан балдырғандар да бар. Күні кеше ғана әлем чемпионатына 3-ші орын алып келдім. Бірнеше дүркін республикалық турнирлардың чемпионымын. Қазақстан Республикасының чемпионымын. Бұл залда спортшыларға көптеген жағдай жасалған. Жаңадан татамилар, душ, киім ауыстыратын бөлмелер. Жұлдызды 30 күн жобасы аясында шаһардың ескі әуежай ауданында тағы бір спорт нысаны пайдалануға берілді. Аумағы 250 шаршы метрді алып жатқан спорт кешенінде балалар мен жасөспірімдердің қазақша күреспен және шығыс жекпе-жек өнерімен айналысуына қажетті барлық жағдай жасалған. Қысы басына бала басына ақша бөлінеді. Жаңағы жеке кәсіпкерлер осындай ғимаратты ашып, ремонтын жасап, бүткіл жағдай туғызады. Жаңағы соның шарты бойынша ішінде розетка, душевой, туалеті болу керек. Осындай нысан бізде 10-10 астам қалада спорт залдары ашылып жатыр. Единоборство балдарға жаңағы қазақша күрес, самбо, дзюдо, еркін күрес, грек-рим күресіндей спорт түрі, ММА деген спорт түрі балдарға тегін. Жауынгерлік спорт түрлері бойынша жаңа спорт кешені жеке инвестициялар есебінен салынған. Кең әрі жарық жаттығу залы, жуыну бөлмелері, киім ауыстыратын бөлме. Қысқасы, болашақ чемпиондарды тәрбиелеуге қажеттінің бәрі бар. Ең бастысы, жігері жалын, арманы асқақ спортшылар бар. Қазақ күресіне 5 жылдан астам уақыт қатыстым. Көп деген орындарым бар. Өзіме қатты ұнайды қазақ күресі. Болашақта кім болғың келеді? Болашақта әлем чемпионы болғым. Мен қазір көптеген жарыстарға қатысып, көбінде орын алдым. Күрес маған өзіме қатты ұнады. Мен қажымақан адам сияқты болдым. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Орал қаласында жыл басынан бері барлығы 10 спорттық нысан пайдалануға берілді. Қазіргі таңда жан басына шаққандағы қаржыландыру бойынша кәсіпкерлермен келісім шарттар жасалуда. Демек шаһардағы заманауи спорт кешендерінің қатары келер жылы тағы да арта түспек. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.